Ассаламу алейкум. Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Жапонияның Хоккайдо аралында зілзаладан қаза тапқандардың саны сәт сайын артып келеді. Соңғы ақпарға сәйкес табиғи апаттан 44 адам көз жұмды. Бұған дейін 37 адамның қаза тапқанын хабарлаған едік. Ел премьері Синдзо Абэ апаттан зардап шеккен аймаққа барды. Жер сілкінісінен Ацума елді мекені ең көп зардап шеккен. Апат орнында құтқару жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Оған шамамен 40 мың маман жұмылдырылды. Жергілікті билік ойран болған инфрақұрылымды қалпына келтіру үшін ел бюджетінен 4,5 миллион ақш долларын бөлді. Ал Мәскеуде жексенбі күні қызу өтті. Ресей астанасы құрылғанның 871 жылдығы той думанмен атап өтілді. Тап осы күні қала тұрғындары мэрді сайлаған. Қаланың қазіргі басшысы Сергей Собянин бұл жолыда жеңіске жеткен жариялады. Оппозицияда осы күні зейнеткерлік реформаға қарсы наразылық шеруін ұйымдастырған. Осында ереуілдер Ресейдің ондаған қаласында да өтті. Я выступаю за отмену пенсионной реформы. Зейнеткерлік реформаға қарсымын. Зейнетақыны көтермей, зейнетке шығу жасын көтеруге болмайды деп санаймын. Германияның Кетен қаласында орын алған төбелес барысында 22 жастағы неміс азаматы қаза тапты. Ақпарат құралдарының мәліметінше оқиғаға қатысты екі күдікті қамауға алынған. Олар 18 бен 20 жастағы екі ауған азаматы екені белгілі болды. Жанжал балалар ойнайтын алаңда болды. Үш мигранттың неміс қызымен дауласып жатқанын көрген екі жігіт араша түспек болған екен. Ауыр жарақат алған неміс азаматы ауруханада жан тапсырды. Оқиғадан кейін оңшылдар қалада қарсылық акциясын ұйымдастырды. Абырой болғанда наразы шарасы бейбіт түрде аяқталды. Мұндай жағдайдың орын алғаны өте өкінішті. Қазір жастардың өзара келіспеушілігі қайғылы оқиғамен жиі аяқталады. Тап бір адам өмірі әбден арзандап тіпті түкке тұрғысыз болып барады. Осыған ұқсас оқиға тамыздың 26-сы күні Германияның Хемниц қаласында болған. Онда мигранттар мен жергілікті тұрғындар жұдырықтасып, келімсектің қолынан 35 жастағы неміс азаматты көз жұмған еді. Қылмысқа қатысты Сирия мен Ираннан келген босқындар тұтқындалды. Артынша наразы халық бірнеше күн бойы жаппай ереуілге шықты. Париждің қақ ортасындағы кинотеатр маңында белгісіз біреу көшедегілерге пышағала жүгірген. Салдарынан кем дегенде 7 адам жарақат алыпты. Қазір олардың 5-еуі ауыр халде жатыр. Оқиға жергілікті уақыт бойынша түнгі сағат 22:45 шамасында тіркелді. Куәгерлердің бірі пышақпен қаруланған қаскөйге сес көрсетіп, темір сілтеп тас лақтырып үркіткенімен, ол көп ұзамай тағы 2 британдық туристке пышақ сұққан. Қазір күдікті қамауға алынды. Алдын ала болжам бойынша ұсталған азамат Ауғанстаннан келген. Бұл әрекетке оны не итермелегені әзірге белгісіз. Тиісті мекеме оқиғаның лаңкестікке қатысы жоқ деп мәлімдеді. Ал Ақжарқын Тұрлыбайдың қытайлық адвокаты жоғарғы сотқа шағымдануға бел буып отыр. Себебі Куанчжоу соты осы іске қатысты нақты шешім шығармағанына 2 жылға жуық уақыт өткен. Адвокат Қытай заңында қылмыстық істі қайта қараудың нақты мерзімі көрсетілмегенін айтады. Оның сөзінше Ақжарқынның кінәсін дәлелдейтін, бұлтартпайтын нақты дәлелдер әлі де жоқ. Еске салайық, 20 жастағы қазақстандық студент 2014 жылы Қытай аумағында есірткі тасымалдады деген айыппен өмір бойы бас бостандығынан айырылған болатын. Кейін 2016 жылдың 7 сәуірінде апелляциялық сот бұл шешімді өзгертіп, істі Гуанчжоудың бірінші сотына жібереді. 2016 жылдың қарашасында сот істі қайта қарағанымен нақты шешім шығаруды кейінге қалдырған. Мен бірнеше күннен бері Ақжарқын Тұрлыбаеваның ісін қайта қарап жатқан сотпен байланыстамын. Сот маған өзі қоңырау шалды. Оның сөзінше ісі әлі де қаралды. Сондықтан таяу күндер біз Қазақстанның бас консулымен келесі әрекеттерді ақылдасамыз. Мен жоғары сотқа шығамын және хат жолдайтын боламыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Аягөз қаласында сауда үйі өртенді. Ғимарат орталық базар аумағында орналасқан. Нысан маңындағы ағаш жақтаулардан бастап, киім-кешек және тұрмыстық тұтыну заттарының бәрі отқа оранды. Жалын ғимараттың түпкірінен шыққандықтан құтқарушылар арнайы тыныс алу аппараттарымен кіруге мәжбүр болды. 1,5 сағат ішінде өрт толық сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ. Тілсіз жау 900 шаршы метр аумақты алып жатқан ғимараттың 120 шаршы метр бөлігін күлге айналдырған. Оқыс оқиғаның жай жапсары анықталып жатыр.
Павлодарда да көршілес тұрған екі жекеменшік үй өртенді. Төтенше оқиға екінші Павлодар шағын аудандағы Омская көшесінде болды. Төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше өрт туралы хабарлама жедел құтқару отряды құрылымының пультіне сағат кешкі 9:30-да түскен. 5 минуттан соң мамандар оқиға орнына жетіп тілсіз жауды ауыздықтауға кірісіпті. Қызыл жалын шамамен 3 сағаттан соң толық сөндірілген. Оқиға орнында 6 арнайы техника мен 30 адамнан құралған бригада жұмыс істеді. Алдын ала болжам бойынша өртенген аумақ 200 шаршы метрді құрайды, зардап шеккендер жоқ. Қазір өрттің себебі анықталып жатыр. Айта кетейік, Павлодар облысында биыл 8 айда 548 өрт оқиғасы тіркелген екен. Ақтөбе облысында бірнеше күн бұрын жылқы іздеуге кеткен 6 адам із-түссіз жоғалып кетті. 1 қыркүйекте Шалқар ауданының тұрғындары ағайынды Қарақовтар мен тағы 4 жігіт УАЗ көлігімен Ырғыз ауданына қарай жол жүрген. Жігіттерден хабар болмағаннан кейін тума-туыстары 6 қыркүйек күні аудандық ішкі істер бөліміне арыз жазған. Жақындарының айтуынша, мал іздеп кеткендермен байланыс 5 күннен кейін үзілген. Қазір барлығының телефондары өшірулі тұр. Облыстық ішкі істер департаменті мен төтенше жағдай қызметі біздің тілшілерімізге қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Ал туыстары іздеу шараларын жеделдетіп, тікұшақ көтеруді сұрайды. Бұдан бөлек еріктілер мен ауыл тұрғындарының да атсалысуын өтініп отыр. Қоғамдық көлік, тасымал, жолаушы мен жүргіншінің жағдайы міне бүгін осы мәселеге назар аударуды жөн көрдік. Жуырдағана облыс орталығы атанған Түркістанды алайық. Қаладағы халыққа қызмет көрсететін қоғамдық көліктердің көбінің тозығы жеткен анық. Дені шағын автобустары, рухани шаһардағы жолаушылар тасымалы қашан ретке келтіріледі, немесе қызмет көрсету сапасы жақсара ма? Жаңа автобустар сатып алу жоспарда бар ма? Өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабекке сөз кезегін ұсынайық. Расында бұнда халыққа қызмет көрсететін көліктердің дені шағын автобустар, көбі тозған. Іші тар болғандықтан еңкейіп тұруға тура келетіндері де бар. Түркістан облыс орталығы болғандықтан енді жаңа автобус сатып алынса дейді шағын көлік әбден кептеліп, мезі болған қала тұрғындары. Кіші автобустардан, кіші нелерден, рафтардан, нелерден аяғымызды таптап, жаңадай қысылысып, десетіне облысқа лайықты үлкен автобустар болса, одан кейін жолымызды кішкене кеңейтіп, кең үлкен автобустар келсе дейміз. Мысалы, таксимен жүре бермейсің көбінесе, кейде ұяласың шынын айтқан кезде. Қаламыздың осы қаламыздың көркендеуіне үлкен марштарын, жаңа марштарын жүрген бізде қалаймыз. Облыс орталығымыздың жанданып жатқан бізде қалаймыз. Әрине таза жүріп, ешкіммен қысылмай еркін жүруімізді бізде қалаймыз. Сондықтан марштардың келуін қалаймын. Түркістан қаласында күнде 210 автобус 21 бағыт бойынша халыққа қызмет көрсетеді. Жолақысы 40-50 теңге. Үлкен автобустардың жүрген жауап сала мамандары да қалайды. Алайда қала шағын көшелері тар. Оған үлкен автобустар сыймайды дейді. Екіншіден олардың бағасы да қымбат. 250 мың ғана тұрғыны бар шағын қалада үлкен автобустар өзін-өзін ақтамайтынын алға тартады. Десе де қол қусырып қарап отырған ешкім жоқ. Қазір енді жаңа болмаса да жағы бойын тимейтін екі есікті автобустарды жан жақтан алып жатырмыз. Ол қандай автобустар? Мысалы, Hyundai County деген бар. Біздің енді қаланы көріп отырсыздар. Шамалы көшелеріміз, шамалы тарлау. Есімхан алаңының алдында үлкен сыйымдылық үлкен автобустар ол жерден біріншіден сыймайды. Көріп отырсыздар, сразу келіп оңға бұрылу керек. Ана жерде енді пробка создаваться етіледі. Сол себептен енді жайлап-жайлап әкеле жатырмыз. Бүгін таңға жаңағы өзекті мәселелер бар, әрине бағыт бойынша үлкен автобустар алу бізге бүгін таңға қиыншылық тудыруда. Себебі ол автобустардың құны 30 миллионнан 40 миллионға дейін екен. Біз қазір өзіміз мынау Ресей Федерациясында өндірілетін автобустарға таңдап, сол автобусты дұрыс көріп отырмыз қазір. Ол автобустардың құны бір 10-11 миллионға жуық. Сол автобустарды келісімшартқа түсіп, осы жылдың аяғына дейін бірқатар автобустар алу жоспарлануда. Түркістан енді ғана облыс орталығы атанып, тарихи тұғырына қайта қонып жатыр. Алда атқарылар ауқымды шаралар шаш етектен. Елбасымыздың өзі үлкен үміт артып, міндет жүктеп отырғандықтан, бүгінгі кішкентай кемшіліктер ертең-ақ жөнге келіп, жүйеге түсетініне түркістандықтар да сенеді.
Жандушмабек Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан. Өзге ақпарат. Шымкенттегі 3 энергоорталық мемлекеттен инвестициялық бағдарлама арқылы бөлінген қаражатты жоспарлы түрде игеріп келеді. Қазіргі таңда кәсіпорында станция жабдықтарын жаңғырту мен жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Орталық басшылығы биылғы жылыту маусымында қиындық туындамайды дейді, себебі мұндағы қазандықтар мен қондырғылар осы жылы күрделі жөндеуден өткен. Әріптесім Нұрбек Байбосын жалғастырады. Үшінші энергоорталық жылумен қуатты құрамдастырып өндіретін кәсіпорын. Станцияның қуаты жазда 80 мегаватт, ал қыста 150 мегаватт. Ал тұтынатын отыны табиғи газ бен мазут. Мұндағы қондырғыларға жаңғырту мен жөндеу жұмыстары қашанда қажет? Осыны ескерген үкімет инвестициялық бағдарлама арқылы энергоорталыққа 2016-2021 жылдарға арнап 673 миллион теңге қаражат бөлген. Биыл соның 143 миллион теңгесін игеру жоспарда, дейді кәсіпорын жетекшілері. Бірінші турбогенераторда күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр, екіншісі толық дайындықта тұр. Бұндағы ремонт осы үлкен қысымдағы цилиндр, высокое давление дейміз, низкое давление дейміз, бұлардың барлығы неғып жатыр, және үлкен генераторымыз жұмыста, бұлардың барлығы дайындықта. Көріп отырғандарыңыздай, бұл энергоорталық қаланың 75% жылумен қамтиды. Дәл қазір мұнда құрылғыларды жаңғырту мен жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын, себебі алда қылшын сүйретіп қыс келеді. Сондай ақ кәсіпорын орта есеппен жылына 700 миллион киловатт электр энергиясын өндіреді. Инвестициялық бағдарламаға бөлінген қаражат үнемі назарда. Ол қаржыға нендей жұмыс атқарылатындығын тұтынушы білуі қажет, дейді табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестік қорғау комитеті өңірлік департаментінің өкілдері. Ал биыл жылу бағасы қалпында қалмақ. Тариф қазіргі уақытта көтерілмейді. Оның бойынша біз қазіргі уақытта меморандум жасап, оны көтермеу мәселесі бойынша біз шараларды ұйымдастырамыз. Өткен жылдың маусымда энергоорталықтың газ таратушы мекеме алдында берешегі болған, ол толығымен өтелді. Биыл маусымда қарсыз бастаймыз, дейді өндіріс басшылығы. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Қостанай облысында биыл 200 шақырымға жоқ республикалық маңызы бар жолдар жөнделеді. Жұмыс 7 учаскеде жүргізіледі. Олардың бір бөлігіне күрделі жөндеу жасалса, басым бөлігі орташа жөндеуден өтеді. Биыл жолдарды жаңғыртуға 13 миллиард теңге қарастырылған, соңғы 15 жылда бұл салаға мұндай қомақты қаржы жұмсалмаған. Мамандардың айтуынша, жұмыс белгіленген кестеге сәйкес жүріп жатыр. Жолдардың бәрі қазан айының соңына дейін жөнделіп бітуі тиіс. Сонымен қатар Жетіқара ауданында 25 шақырым даңғылды қайта жаңарту жобасы дайындалуда. Бұл жерде бұған дейін тек көтерме жолғана болған, асфальт төселмеген. Күрделі жөндеуден соң Ресейге осы бағыт арқылы қатынас көбейеді деп күтілуде. Ол жерде бұрыннан топырақ қана үйілген. Көктемде әрбір жаңбырдан соң жүру өте қиын. Тексеру, геологиялық барлау жұмыстары аяқталды. Қазір жобалық шешім жұмысы жүріп жатыр. Бұл жұмыс қалай аяқталады, солай іске кірісеміз. Бұл бағыт Жітіқара Мүктігөл арқылы облыстың Ресеймен шекарасына тіреледі. Осы жылы Павлодар облысында жол құрылысы 1000 шақырымды қамтыды. Республикалық бюджеттен бұл мақсатқа 54 миллиард теңге бөлінген. Оның 12,4 миллиард теңгесі облыстық маңыздағы жолдарға қарастырылып отыр. Бүгінгі таңда барлық бағыттағы жол жөндеу жұмыстары аяқталып келеді. Жоспарланған жол телімдері жыл аяғына дейін тапсырылуы тиіс. Мемлекет басшысының туристік әлеуеті жоғары аймақтардың жолдарын қалпына келтіру тапсырмасына сәйкес, ағымдағы жылы Баянауыл ауданында жалпы құны 6 миллиард теңгеге бағаланған ұзындығы 207 шақырымдық жол жөнделіп жатыр. Ал орталық шығыс автокөлік дәлізі бойынша Аққулы ауданының аумағында 109 шақырымдық жол салынуда. Құрылысқа озық технологиялар қолданылады, соның бірі жолдардың қолданылу мерзімін 25 жылға дейін ұзартады. Бірақ 20 тонналық жүк көліктерінің кесірінен жаңа салынған жолдар 3 жылға жетпей тозығы жетіп жатқан жағдайлар бар. Сондықтан жергілікті атқарушы билік жауапты салаларға жолдың сапасымен қатар күтіміне де жауапкершілікті арттыруды қатаң тапсырды. Ақмола облысының Целиноград ауданына қарасты Ақмол-Нұресіл талапкер бағытындағы тас жол толық жөнделді. Енді талапкер ауылының бағытындағы 10 шақты елді мекеннің тұрғындары аудан орталығына бұрынғыдай Астана арқылы айналып бармайтын болды. Ал осыған дейін жолдың нашарлығына қарамай орталыққа төте тартқан жолаушылар біраз әбігерге түсетін. Әсіресе көктемен күзде қиын еді. Ұзындығы 23 шақырым жол толықтай қалыпқа келтірілді. Жалпы Елорда іргесіндегі Целиноград ауданында 1,5 мың шақырымнан астам авто көлік жолдары бар. Ал биыл олардың біраз бөлігін жөндеуге 2 миллиард 720 миллион теңге қаржы қарастырылған.
бастағанда жол не болды? Өздеріңізді көрдіңіздер қандай екен. Қазір енді астын өрімнелі, шибен үшінімен смеспен. Содан бетон салдық, бетонның үстінен асфальт салдық. Қазір енді знақтарын қойып атырмыз, обочинаны істеп атырмыз. Не ауылдан бастадық, Нұр Есілден. Содан қазір берге келе атырмыз. Ақтөбеде тексеру жүргізген арнайы комиссия 78 мектептің 49-ында тротуар жолдарының жоқ екенін анықтаған. 24 балабақша аумағында жүргіншілер жолы салынбапты. Тексерістен кейін қала әкімдігі 2 мердігер компаниямен келісімшартқа отырып, шұғыл жоспар жасады. Нәтижесінде 23 мектеп пен 12 балабақша аумағына жол плиталары төселді. Қазан айына дейін қалған нысандардағы жұмыстар аяқталады. Одан бөлек қаланың бірнеше ауданында тозық жеткен тротуарларды ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Жеке кәсіп орындар мен мекемелерге кіреберіс жолдарды қалыпқа келтіру міндеттелді. Жолдар таза, әдемі, бәріміз қуанып қалдық. Бұрын бұл жерлермен жүру мүмкін болмады. Жаңбыр жауса балшық болып жол көрінбей қалатын. Енді жаңа тас төсегелі аяқ киімімізде таза, өзімізде ризамыз. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының ұжымы Грузияда өнер көрсетті. Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидидің Абай операсы жергілікті өнер сүйер қауымын тәнті етті. Бұл шығарма Грузияда алғаш рет қойылып отыр. Басты кейіпкерлердің әнін танымал опера әншісі Зарина Алтынбаева орындады. 2 сағатқа созылған операны отандық театрдың өнерпаздары жоғары деңгейде орындап шығып, көрерменнің зор ықыласына бөленді. Биыл Шығыс Еуропадағы ең көне дәріханаға 290 жыл толды. Мұражай Киев қаласында орналасқан. Дәрі және дәрігерлік өнердің қалыптастыру дәуірінен сыр шертетін ғимаратта 50 мыңнан астам фармацевтикалық құралдар және 18-ші ғасырдың бірегей дәрілері сақталыпты. Сонымен 3 ғасыр бұрын дәрі-дәрме қалай жасалған? Киевтегі меншікті тілшіміз Аида Қыдырбай жауап іздеп көрді. 1896 года закрывался на 3 замка, ключи были только у аптекаря. В сейфе хранились яды, наркотики и лекарственные препараты на их основе. 1718 жылы бой көтерген Киевтегі көне дәрхана тастан соғылыпты. Сондықтан балар уақытысына түтіп біргені бұлай тұрсын, дәрхана әлі күнгі дейін жұмыс жасап тұр. Үш қасыр бұрынғы жекеменшік ғимаратта Йоган Гейтер деген неміз фармацевті ашқан екен. Кейіннен бұл үсті басқару дәрігер Георг Бунгеге өткен. 18-ші ғасырда дәрілердің 80% Бунге өсімді және жануар тіпті жәндіктен жасап отырған. Мұрағат аптекадан дәрілер сақталған көне сауытты, үлкен кіші таразы, рецепт жазылған көне кітап бөлмесін жиһаз және 1884 жылғы науқастарды тіркеп отырған көне дәптерді де көруге болады. 1834 жылғы құмсағаттың қолдану тарихы да ерекше екен. Ол кездері бір науқасты қабылдау уақыты осы құмсағатпен белгіленіп отырған. Айталық, мұндағы құм нақты 25 минутта құйылады. Яғни дәрігер бір науқасқа тура осындай уақытты ғана жұмсаған. 12 бөлме, оның ішінде дәрі-дәрмек жасайтын зертханасы да бар. Алтын мұрағат кішігірім емханаға да ұқсайды. Бұл жерден иттің майынан жасалған 100 жыл бұрынғы сабынды да көресіз. Ғасыр жасап келе жатқан американдық есеп кассасы да бар екен мұнда. Алайда ескі жазбалар бұл дәріхана тек бай адамдардың ғана келетін жері болған деп жазады. Өйткені бір дәрінің құны 20 рубльге дейін саудаланған. Салыстыру үшін сол кездегі бір сиырдың құны 3 қана рубль тұрған екен. Бұл бірегей ғимаратқа биыл 290 жыл толды. Тастан соғылған дәріхана талай уақыт сынына төтеп беріп, сақталып қалған. Аптек ісіне арналған медициналық ыдыс әлемде баламасы жоқ жиһаздарды еден астындағы жертөлеге жасырған екен. Ғимарат күрделі жөндеуден өткен кезде жер астына жасырынған байлықтың бәрі табылды. Бұл дәріхана туралы ақпарат Санкт-Петербордағы мұражайда сақталған және 1728 жылы соғылған Шығыс Еуропада ең көне дәріхана екені дәлелденіп отыр. Үш ғасыр бұрынғы фортепианоның сақталып қалғанында ғажап. Дәріхана тек қалталы науқастарға арналғандықтан шипа іздеп келген байбағландар бұл жерден күй сандықтан төгілген әсем әуенді де тыңдап қайтқан екен. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легосындай, біздің арна қосулы болсын.